Надир Шарық. Біз тамақ істеп жатырмыз. Бүгін бізде блог кешкі ас туралы болады. Видеоның соңына дейін бізге болыңыздар. Бүгін біз үйдегі бар заттармен тамақ істеп шығатын боламыз. Үйде осындай макарондар бар екен. Алдында күйеуіме макарон алып келдім. Көп макарон әкеліп тастапты. Өзі тағы да аптасына бір-ақ рет немесе 2 рет қана макарон жасайды. Бізде осындай спагетти бар екен, қыздар. Осыдан жасап көргім келіп жатыр тамақ. Солай шығады, бөлісіп отыратын боламын. Ал ендігі кезек картошка, пияз, сәбіз, керекті заттарды ашып алатын боламыз. Ал кеттік, ашып бастаймыз. Kızım. Осындай бұзық бар ма? Нарықтарыңыз нелеріңізден? Шағаласып жүріп тамақ жасаймыз. Мына пияз қалды да, осыны ашып алайын. Міне, болды, мақман. Қызым ақылды негізі. Мамасына көмектеседі. Қазір папасы жұмыстан келеді. Тамақ істеп қойыңыз керек. Иә, бұта? Осындай жерін алып тастаймын мен. Болдық. Міне заттарымызды турап, дайындап қойдым. Етін оны фаршыменде фарш салып, сосын спагеттиге салып алатын су қайнататын. Ал кеттік, бастаймыз. Қазір ашып көреміз. Бисмилlah. Стоп. Күшті болып шығады екен. Сіздер де жасап көріңіздер.